Катты дене физикасында Мезбауэр эффектін қолдану пәні бойынша 6-шы дәріс, дәрістің тақырыбы. Қарқынды пластикалық деформация кезіндегі құрылымдық және фазалық түрленулер. Жоспарда қарастыратын сұрақтар. 1-ші. Альфа темірдің қарқынды пластикалық деформациясы. 2-ші. Орын басу қатты ерітінділерінің құрылуы. 3-ші. Ену қатты ерітінділерінің құрылуы. 4-ші. Сементиттің еруі, ферм-4N нитриттің еруі. 5-ші. Темір алюминиттерінің еруі, ферм-3 силициум силициттің реттелуін бұзылуы. 6-ші сұрақ. Металл тотық жүйелеріндегі фазалық ауысулар. Мезбауэр спектроскопиясы жоғары жылдамдыққа және ферм деформацияның жоғары деңгейіне байланысты процестерді зерттеуге кеңінен қолданылады. Ең көп таралған технологиялар планетарлық шар ерімендердегі материалдарды ұсақтау және бридж металл. Қарқынды деформация жағдайында металдар, қорытпалар және интерметалиттер нано өлшемді деңгейге дейін ұсақталады. Ал салыстырмалы түрде төмен температурада цементит немесе арнайы карбиттер сияқты фазалардың еруі байқалады. Кез келген басқа әсерлерде тұрақты суперқұрылымдардың алыс реттелуі бұзылады. Деформация процесінде нүктелік ақаулар мен дислокациялардың тығыздығы құрт артады, атомдардың қарқынды араласы жүреді. Нәтижесінде масса алмасу әдетте диффузия мүмкін болмайтын температурада байқалады, және олар балқу температурасынан едәуір төмен ериді. 300 микрометр өлшемді темір ұнтағын тазалығы 99,99%. Планетарлық шарлы диірменде 16 сағат бойы ұсату жасалынды. Деформациядан кейін түйіршіктері 9 плюс-минус 2 нанометр өлшемді болды. Резонанс жұтылу спектрлері бірінші суретте келтірілген. Нанокристалдық күйге ауысқанда эффектив магнит өрісі, изомерлік ығысу мен квадрополик бөлшектенуі өзгерсіз қалды. Тек шеткі сызықтарының кеңеюі 0,127 мм секундына, 0,32 мм секундына дейін байқалады. Нанокристалдардың шекараларында орналасатын 57-ші темір атомдарына байланыстыратын қосымша компонента байқалған жоқ. Локальды қоршауы әртүрлі болғандықтан сызықтарының кеңеюі осындай атомдармен себептеледі. Сүретте көрсетілгендей, темір ұнтағының Мезбауэр спектрлері А мына суреті ол бастапқы күйде, Б сурет сол шеткі сызықтары. Бірінші және екінші орын басу қатты ерітінділердің пайда болуының мысалы ретінде ферум-никель жүйедегі балқыту процесінің зерттеу нәтижелерін қарастыруға болады. Бұл жүйеде ұнта қоспаларының компоненттері бірдей және әртүрлі кристалдық торға ие болды. 10% никель бар N33 қорытпаның қоспасын кубтік көлемен центрілген кубтік және жақпен центрілген екі осы кристалдық тор деформацияланған өтетін Мезбауэр спектрлердің эволюциясы N33 қорытпада никельдің еруі және орын басу қатты ерітіндісінің құрылуын көрсетті. Мына суретте. Бастапқы күйде және де 8 гигапаскаль қысыммен жылжытылған N айнымалы саны 90% N33 қорытпасы және 10% никель. Сол қоспаның Мезбауэр спектрлері және оларға сәйкестенетін осы магнит өрісінің үлестіру тығыздық функция бар. Мына жерде айналымдар саны сол N1, N3, 5, 10, 15-ке дейін. Бұнда жоғары өрісті компоненттердің қарқындылықтары өседі, қатты ерінділерде никель құрамы артады. 3-ші сурет. Және таза никельдегі 57-ші феррум спектрінің компоненттері жойылады. 50% феррум қоспасы бар N18 қорытпаның, бұнда да көлеммен центрілген және жақпен центрілген кубтік торының қоспасы деформацияланғанда қатты ерітінді құрылады. 358 килоэрстед
N18 және 338 кГц темірдің өрістері бар секстеттер суперпозициясының орнына орта өрісі 345 кГц секстет пайда болды. Жақпен центрілген кубтік торы бар металдар мен қорытпаларды көміртекпен легірлегенде феррум никель қорытпа мен таза никель негізіне енгізу қатты ерітіндісі пайда болады. Қарқынды пластикалы деформация кезінде мұндай ерітінділер құрылады. Оның екі себебі бар. Бірінші, металда немесе орын басу қорытпада көміртек атомдарының еруі, және де екінші, көміртек құрамды қосылыстарының ыдырау процесі. Күйе түріндегі 5 массалық пайыз көміртегі бар. 50N31 қорытпаның қысым мен ығысу арқылы деформациялық жоғары өрістік компоненттерінің пайда болуына және орта эффектив өрістің артуына әкелді. 4-ші сурет. Көміртегі мөлшерінің артуы күйе температурасын жоғарылатады. Никельде көміртектің қатты ерітіндісін алу мүмкін болды, бірақ бөлме температурасында никельде көміртек ерімейді. 4-ші сурет мына жерде 50N31 қорытпа және сол мынадай температура 1150 температура шынықтырып және 600 градус температурада штағат қыздырылғаннан кейін спектр мынадай болып міне шынықтырылғаннан кейін яғни жоғары температурада суытылған және де шынықтырылғаннан кейін және де ол 10 айналым қысыммен жылытқанда және де мынадай синтезделген база көріп отқандай түрлері әртүрлі осы спектрлердің әртүрлі. Қарқынды деформация кезінде альфа феррум көміртектің 2 атомдық пайызға дейін қатты ерітіндісінің құрылуы металдық матрицада дислокациялар мен көміртек атомдарының тасымалдауымен себептеледі. Армко темір мен күйе ұнтақтарының қоспасы қысымда жылжытумен деформацияланды. 5-ші суретте синтезделген феррум 5% көміртек үлгілердің жылыту спектрлері келтірілген. Шеткі сызықтары 3 компонентке ажыратылады. 6-ші суретте әртүрлі термиялық өңделген U8 және U15 болаттардың спектрлері көрсетілген. Көріп қандай жамал ұқсастығы бар. Синтезделген үлгілердің спектр параметрлері шынықтырылған U8 болаттағы мартенситтің спектр параметрлеріне жақын. Яғни қарқынды пластикалық деформация нәтижесінде құрамында жоғары мөлшерлі көміртегі бар қатты ерітінді пайда болады. 1% көміртек бар көміртекті болатты 90% дәрежеде дейін прокаттағанда цементиттің еруі анықталды. Салқын деформацияланған күйде цементит сызықтарының қарқындылығы төмен. 7-ші сурет. 57-ші феррум ядроларында эффектив өрістің температуралық тәуелділігі феррит пен цементитті ерекшеленеді. 65 кельвин температурада цементиттің 5 сызығы анық көрінеді. Сурет 7-бі. Және де болаттың фазалық құрамына деформацияның әсері жоғары болады. Көміртек атомдарының дислокация мен әрекеттесуіне байланысты бірнеше еріту механизмдері қарастырылады. Цементиттің еру жылуы және көміртек атомдарының дислокация кернеуінің өрісімен байланысты энтальпиясы салыстырмалы шамалар болып табылады. Цементит тілімдерінің жанында деформация кезінде дислокация кластерлері пайда болады. Көміртек атомдарының кластерлік өріспен байланыс энтальпиясы бір дислокацияға қарағанда жоғары, ал көміртек атомдар дислокацияға көшіп атмосфера түзеді. Екінші мүмкін механизм – дислокация цементит бөлшектерін кесіп өтеді, бұл үлкен деформацияларда мүмкін. Және көміртегі атомдарының бір бөлігін алып, Коттрелл атмосферасын құрайды. Легірленген көміртекті болаттарда деформация кезіндегі цементиттің тұрақтылығы алмастыру қоспаларының көміртегі атомдарының дислокацияларымен байланысын энтальпиясына және цементит торындағы байланыс күштеріне қатысына арқылы анықталады. Никель және кобальт біріншісін азайтады. Бұл әсер цементит торындағы байланыстың әлсіреуіне басымдық береді. Бұл элементтер цементиттің тұрақтылығын арттырады. Марганец көміртек атомдарының дислокациямен байланысының энтальпиясын құрт арттырады, ыдырау дәрежесі артады. Ванадий мен молибден цементиттегі байланысы күшейтеді.
және көміртек атомның дислокациямен байланысының энтальпиясын азайтады. Цементиттің тұрақтылығы артады. Шарлы диірмендерде қарқынды деформация процесінде цементиттің еруі эгресс әдісімен зерттелінді. 8-ші сурет. Осындай деформация кезінде аморфты АМ ферум С фазасы пайда болады және ферриттің көміртекпен қанығуы өтеді. Осы процестердің өтуін дәлелдейтіндер электронограммада гало байқалады және шағын жақын түйін аралықта бір көміртек атомы бар атомдармен гамма кванттарды жұтылуына байланысты 306 килоэрстет өрісі бар шағын компоненттің пайда болуы. Мына жерде суретте көріп отқандай, мына жерде 330 килоэрстет альфа темір сәйкестенеді, қасында 306 килоэрстет бір максимум пайда болады. Қыздырғанда құрылымды фазалық түрленуі шамалы өзгерістігі бар, кері ретмен жүреді. Температура жоғарылағанда аморфты фазалының көміртектің құрамы өседі. 9-шы суретте штрихталған сызықпен бастапқы күйдегі pH функциясы белгіленген. Ол стехиометрия концентрацияда 25% атомдық көміртек дейін өседі. Аралық карбидтер пайда болмастан цементит тікелей аморфты фазадан құрылады. 9-шы суретте мезбауыр спектрлер және pH функциялары механикалық ұсақталған болат үлгісі. Біріншісі 2, 3, 4, 5, 6, 5 бұл жаңағы әртүрлі температура 0, 310, 500, 650 градус Цельсий температурадан дейін қыздырылып шынықтырылған үлгілер. Қысым ығысуымен деформация кезінде никельде цементиттің еруі байқалады. 10-шы сурет. Цементит секстеттің қарқындылығы құрт төмендетеді және никельдегі 57-ші ферум спектрі өзгереді. Қатты ерітінді пайда болады. Секстет сызықтарының кеңеюі темір ядроларының айналасында эквивалентті емес позициялардың пайда болуымен байланысты. Мына жерде көріп отқандай, мына функциясы, үлестірілу функциялары мына жерде өзгерістер бар. Мына бастап күйде, мына жерде көріп отқандай цементит және де мына шамалы жылжиды. Және мына жерде үлестірілуде бірнеше басқа да позициялар пайда болды. Ферум 4N нитридінің еру мүмкіндігі мезбауыр спектроскопия әдісімен, рентгендік дефектометриямен және трансмиссиялық электрондық микроскоппен бірге иондық азаттығымен қолданылатын темір нитриттерінің беткі қабаты бар қысыммен деформацияланған жұқа 10 микрометр темір тілімдерінің фазалық және құрылымдық күйлерін зерттеу кезінде көрсетілді. Деформациямен себептелетін фазалық ауысулардың өту схемасы мынадай. Ферум 4N альфа темірінің әсерлескенде альфа ферум N, гамма ферум N және ферум 16N2 нитриді. Деформация процесінде бастапқы нитрид ферум 4N азоттың бір бөлігін жоғалтып, ферум 16N2-ге айналады. 440 градус температурада өңдегенде соңғысы ферум 16N2 реттеледі және екінші реттік ферум 4N нитрит құрылады. Пластикалық деформация әдістерін әзірлеу негізгі мақсаты мен жетістігі қос темір орталарының тұрақты жиі баяу балқитын фазаларының ыдырауын немесе еруін көрсете болатын зерттеулердің пайда болуына әкелді. Алюминттердің деформациялық еруі нәтижесінде жылдам қыздырылған үлгілердің қарқынды пластикалық деформациясы кезінде алюминий негізінде қаныққан қатты ерітінді пайда болады. EGR спектроскопиясы ITRI нано тотықтарымен нығайтылған ыстыққа төзімді болаттарды зерттеу әзірлеу кезінде тиімді рентгендік дефрактометриямен және электронды микроскопиямен бірге әдіс болып табылады. Қарқынды деформация кезінде болат матрицасында I3-2O3 алдын ала еруінен балама механикалық легерлеуде үлкен байланыс энергиясы бар I3 тотықтарын емес деформация кезінде металл матрицада оңай еритін аз төзімді темір оксидтерін оттегі тасымалдаушысы ретінде пайдаланады. Құрамында I3 мен титан бар механикалық легерленген болатты
тазарту. И3-2 титан О5 қатайтатын дисперсия нанық тотықтардың шығарылуына әкеледі. Келесі слайдта біз көріп атқандай бұл әдебиеттер тізімі пайдаланған. Және де қойылатын сұрақтар. Бірінші сұрақ. Қандай технологияларда жоғары жылдамдықпен қарқын деформация жасалынды? Екінші сұрақ. Никельдегі көміртектің қатты ерітіндісі қалай алынады? Үшінші сұрақ. Көміртекті болатта цементиттің ыдырауы қалай түсіндіріледі? Төртіншісі. Цементиттің тұрақтылығын жоғарылататын қоспалар. Бесінші сұрақ. Қыздыруға берікті болаттарды алу кезінде қандай тотықтар пайдаланылады? Тыңдағандарыңызға рахмет.